Assalamu alaikum, mukallaf, hoş geldin. Yani birinci sıra, kilesi jekpijek kayağa, kanday turnirge jospırlap jatırsın? Kilesi jekpijek Allah kalasa oraz ayınan giyin. Osa trenerlerimin akıldasıp solay şiştik oraz ayınan giyin. Kazır kışıgırım jarakatlarım var, sol ortak doy kalasa emdey basam. Oraz ayınan giyin bot kilesi. Ömerdeki ağan jarakat. Sol jaylı. Kol mınağın jarakat ba? Ya sol jarakat, kazı ayıt otkanım sol. Қазір емдеп отырық, керекті емдеп орнына келді ғой. Иә, орнында бәрі Аллаға шүкір. Сәл уақыт керек. Соны емдесек, үлкен жекпе-жектер әлі алда. Енді сен соңғы 2 бойын сәтсіз өтті. Қазір біраз үзіліс кезінде қателермен жұмыс жасап, сол бапкерлермен тренировочный кемп дейміз енді. Сол бойынша бір анализ жасалды ма? Иә, ол соңғы 2 жекпе-жегімде менің сәтсіз болдым мен үшін. Қазір соларды ойланып, қай жерден қателік жібердік соларын бәрін ойланып отырық. Енді Алла қаласа осы қолым жазылғаннан кейін тренерші процесі бастайым. Сол кезде сол қателік кеткен жерлердің бәрімен жұмыс жасап, Алла қаласа қайтадан победный серияға келеміз деген ойдамын. Шымкентте болған турнирде Әзербайжан жауынгерімен шыққанда 3 раунд бойы оңайсыз жетті ма өзіңде? Или ұзақ арада ұзақ жарым жыл ма? Екі жыл осы пайда етпеген әсері болды ма әлі сол? Қалай ойлайсың? Ол жерде негізі жоқ. Неміздің жаңағы тренировщик бәрі дұрыс болған. Просто бір ошибкамыз біз ол соперникті менсінген жоқпыз деп еді. Сол жерден ғана қате кетті. А так негізі бірақ бар тренировкада 3 раунд болса 3 раунд, 5 раунд болса 5 раунд төбелесуге болатын еді. Просто өзім 1 раундта бүкіл күшімді есептемей құртып қойдым да. Қалған 2 раунд уже шаршап қалдым өзім. Ал тренировка жағынан бары ойдағыдай ол бәрі дұрыс. 2 жыл үзілістен кейін. Аха, ол 2 жыл үзілісте ол өзінікін алды ба? Енді алдағы Алаш Прайд чемпиондық белбеуіне қатысу ойын бар ма? Жалпы сол белбеуді өз Тараз қаласына алып кетуге. Және жалпы осы жылдың аяғына дейін қанша жекпе-жек жоспарлайсың өткізуге? Ол жағын әлі жоспарлаған жоқпыз ешқандай. Бірінші өзім жаңағы формама келіп алайын, сосын тренерлермен ақылдасып шешім қабылдаймыз. Қазір пойыз өзім бауырымда, Рауан Бекболатта 61 килограммда. Және өзімде 61 килограмм, жаңағы гран-принің чемпионымын ғой. Негізі былай пойызға онша не істеп тұрған жоқпын. Алашбайдың аға. Возможно болса, негізі басқа лигаларға, үлкен лигаларға кетсем ба деген ойдамыз. Жалпы осы енді мұхиттың ар жағын дейміз. Мұхиттың ар жағына бір жұмыстар басталды ма? Виза мәселесі бойынша. Онда ешқандай қазір жұмыстар басталған жоқ. Бірақ осы ораза айынан кейін бәрі белгілі болады. Оразаны аман есен өткізіп алсақ, жаңа айттым ғой, формаға жақсы келіп алсам, бар жақсы ұсыныстар бар. Солардың біреуін қабылдап көре жатамыз қалған. Енді қазір енді потенциалды соперник дейміз енді қарсыласын өзін бір көздеп тұрған адам бар ма? Қазір осы лигада болсын, болмаса 13 мамырда Алматы қаласында Алматы аренада Open FC-мен енді совместный турнирде да. Соның бір чемпионын шақыруға ойын бар ма? Сол туралы айтып өтсең. Қазір шынымды айтсам, онда ешкімді былай соперник не істеп тұрған жоқ. Менің ең бірінші нем қазір жақсы формаға келу керек. Одан кейін жаңағы айттым ғой, біраз нелерден, организациялардан ұсыныс келіп жатыр десем де болады. Сол организациялардың біреуін қабылдасам, сол организациядағы байетістердің кез келгенімен шығуға дайын. Ал қазір былай нақты айта алмаймын, мына мен шыққым келеді деп. Енді жалпы сол соңғы бойдан кейін сенде жарақат болды қолдың. Сол период иммобилизация дейміз. Сол енді қалпына келу үрдісі қалай болып жатыр? Жалпы енді ағаларын бар шығар спонсор жағынан көмектесіп. Меценат, жамбыл қаласынан. Шынымды айтсам, онда ешқандай нелерім жоқ. Былай айтқанда спонсор дейді ғой, ондай спонсорлар ешқандай жоқ. Осы тренерім осы кісінің арқасында. Жаңағы спонсорым да, спарринг партнерім да, тренерім, менеджерім бәрі осы кісі. Ондай басқа нелерім жоқ. Шет жағасын естігенбіз біз. Бұл жігітті бүкіл Тараз гладиаторында көбісі сол без витамина, без ничего. Нарханда айтып отырады ғой, без витамина таза шығып жатыр. Даже витамин салмаймыз деп ше. Мұның бәрін естіп отыр. Иә, естіп жүр. Алла абырой берсін сендерге. Көмектесіп жатыр.
Енді мұқағали ана үш қоңырда сөйлесін де, әлгі былайша айтқанда қазақтың жа қасқыр мінезді қазақтың несін характерін көрсеттің де, сол кезде кәдімгідей ана көрініп тұр ғой, видеода да бәрі жерде көрініп тұр, қол ұрып маңырап анандай ешқандай жоқ. Шыны керек достойный ана жерде бар ғой, ол победадан да артық деп ойлаймын да, анандай характер көрсету. Ол кейбір победалардан да мықты нәрсе да, ондай характер. Ол характер кім арқылы келді саған? Қанда бар шығар ма? Қанда болып тұр. Может, қанда бар ма? Может, білмеймін. Біздің өзіміздің жаңағы гладиатор залы, Таразда гладиатор залында біздің каждый спарринг солай өтеді десек те болады. Ол жерде бізде ана бір-бірімізді аяу не деген жоқ. Полный деген 100% не істейміз тренировканың өзінде. Ол бойының алдында Дархан ағай айтқан маған, негізі оның ең жаңа несі коронный приемы сол рычагқа шығады деп, соған дайындал деген. Сол жерден қателік жібердім мен кішкене, былай жаңа қайталап айтамын, жаңа менсінбеушілік, сәл менсінбеушілік болды ма, оны жаңа соған болевойға атрауткі жасамадым и тура сол болевойға түстім. Бірақ енді жасамадым деуге де болмайды, жасадым. Енді залда балалар енді. Жоқ, түк біраттың сен. Иә, иә, ол жасқанда бәрін өзім. Залда балаларға сол болевойды беріп, атрауткі жасадым, бірақ аз жасап қойдым, значит. Өйткені мен залда сол беріп, болевой беріп шығам деген ойда болдым да, и сол жерде де сондай болевой беріп шығам деген ойда болдым, бірақ енді ол оны да мойындау керек, енді греплингі мықты екен, өйткені мен одан біледі ғой, тренерлерінде бәрі біледі. Тура сол приемнан ешкімге бермейтінмін ол приемді. Болевойды ше. Мықты екен бір сөзбен айтқанда. Дарханға бір сұрақ. Дархан, неге сборға мысалы Ақтөбе жан жаққа сбор жағы да? Мысалы балдар әр залға барса опыт алады ғой, әр жерде спарринг партнерлер өзгереді. Сендерде 20 бала бір бірімен да постоянно. Дұрыс, өте. Бірақ сонымен үлкен дәреже пойыз сияқты. Екінші рүстем кеп тұр пойызға. За пойыз тұр. Значит, бірінші орында келатыр бізде регионда. Алла қаласа. Рахмет, былай ғой. Тренерский процесс бізде өзімізде де, былай алғанда баристерімізде өз спарринг партнерлардың ішінде бәрі бірін-біріне ыңғайлы келіп тұр. Салмақтардан ыңғайлы сол 57-ден 70-ке дейін. Максимум 77 килограммға дейін да. И конкуренция өте көп. Залдың өзінде конкуренция өте көп. И каждый тренировочный мысалы бізде енді Алла қаласа алашпырай тоқтап жатқан жоқ, жарыстан жарыс үзілмей жатыр да. Соған мен не қоямын, график қоямын. Каждый байске жаңағыдай 40-50 раунд спарринг. Не өту керек, снаряд өту керек, борьба өту керек. И ол шығып кете алмаймыз. Мұқағали өтті ма, оның артынан Рүстем дайын тұрады жарыс, оның артынан Рауан дайын тұр. Сол үшін нені үзбейміз да, дальше бірінің артынан бірі кете береді. Ал былай негізгі мақсатымыз жалпы бір мәрте еркін күшке барып келу, бір екі мәрте барып опыт алып, енді қанша деймін, номер один екі юфишник бар, қаншама титулдарды алған зарубежный өте. Енді признаваться етеміз, Айбек Шакбутов ағамызға равняться етеміз осы ММА-дан. Мысалы да, ол жақтан барып опыт алып, балдар да опыт алу керек, мен де как тренер опыт алуым керек. Опять жолда ақшаға келіп тіреледі. Ол жаққа мысалы мен балдарым 2.5-3 жыл бойы міне өздері өсірдім ғой, міне өзі білет алған қаламын. Альфада жүрдім Алматыда, Алматы Файт Академи, берік ағын залында. Тура сөйтіп мен Ақтөбеге де барғым келеді да, балдарды алып. Біреуін, екеуін алып кетуге болмайды. Бұзылып кетеді бұл жа. Командамен баруымыз керек та, бірге. Бірге өсеміз. Каждый бала да өседі, бірге біз өзіміз басынан алаң қаламен сөйтіп қалыптасып келе жатырмыз да. Ешкім жаққа шашылған жоқ. Мұқағали чемпион болғанда айтты, Арланға барады, ана жаққа шақырды мысалы, бар деді. Ағай, мен қалай барамын дейді, өзі келеді да, айтады, бірлашын жоқ, міне залда. Жеткілікті. Бірақ өсуіміз керек. Yeah. Өспеуіміз керек деп айтпаймын, өсуіміз керек. Біз мақсатымыз тура солай командамен өсу ғой. Әзірде жаңа сіз айтқандай, иә, Қазақстан. Енді қазір уже қарап тұрсаң, сен байыс дедің, қазір уровень өсіп жатыр да, страшно өсіп жатыр. Равандікі қалай өсті, поезда алды, поездан ары қарай енді алашпырайды, оған былайша терять уже нечего, ол уже ары қарай кету керек, басқа лигаға шығу керек. Енді Рүстем міне кеше неге барып келді, Абу Дабиға барып көрсетіп келді, енді оған контракт дайын тұр, ол да шығу керек. Олар ертең тоже жіберу керек қой, олар сыртқа жаңағы сборға. Енді бұл жерде ең біріншіден виза мәселесі оңайшылықпен бере салмайды, ол баяғыдан келе жатқан нәрсе. Аға көкелеріміз, өзіміздің ағамыз Данияр ағаны өзі ақ көмек беріп қанша баланы шығарды, мысалы Грегори Джексон залы жарқыл. Солай бізге де Алла нәсіп етіп, еңбегімізге орай бізде барсақ өсеміз, неге жібермеске океанға? Жібереміз, бұл барады опыт алады, бұл алып келіп Қазақстанға бізге береді ол опытты.
Kay bayesimiz verecek de o biz komandadan buzulup ketpeydi. Zarubej okeanın arı жағына жіберу керек. Иә. Оятын үрген өте бөлік. UFC-ге жақын баға шылып кетеді. Зато бір бала арқылы бүкіл команда көтеріледі, бүкіл Қазақстанға шығады. Енді сұрақ Мұқағалиді алғашқы қалай таныстыңдар? Мұқағалиді қалай келді залға? Иә, залға қалай келді? 18-ге енді 17 жасында келді, 18-ге енді толмаған етін шашын артына өсіріп алған байдан. Шашын артына өсіріп, енді мен де өзім молодой тренерім, өзім боецмін шамалы. Өзі бірінші номерлерім бар еді. Қадыр Ескендір деген бар. Арман бауырымызбен неше төбелескен Гран-приде, Шыңғыс Қайрановпен төбелескен. Сол сияқты 2-3 боецім бар еді да, ол кезде де алаң қалауымен. Сөйтіп Мұқағалидер 2-ші номер болып, спарринг жасайтынбыз. Сол кезде қараймын Мұқағалидің бет қалыңында төбелескен кезде. Умеет, төбелесе алады да бетін адам. Мен енді өзім стилім солай да, сөйтіп қараймын боецке, мынаның беті қалың. Осы төбелесте бір нәрсе болатын адам. Адам себебі бетіңнен бірін-бірін ұрған кезде көп адам ол. Керек па оған, керек емес па? Қайтып қалады. Одан кейін бастапқы бойлардың бәрінде жаңағы 10 күндік бой, ауылда жатқан, ойықта жатқан шетінен шақырып төбелестірдім ғой мысалы. Мұқағали мен жарыс. Келеді, төбелесе тұтады, жаман емес. Бұда талант бар да, Аллаға шүкір. Мысалы енді как тренер 10 жылдық опытпен 9 жылдық. Бәрін білемін деп айтпаймын, мен сол адам жағынан, тану жағынан талант бар, енді еңбек керек та. Тренер таниды ғой бәрін. А Рауанда мысалы талант жоқ. Шыны керек, Бекболат Рауан талант жоқ, ол да еңбек. Ол пахыр, ол баяғыдан пахат етіп келе тұр еді. Мұқағали біледі ғой. Мынау аптасына 5 тренировканың үшеуін істесе чемпион болып жүр. Анау 6-ау істейді. Мысалы да разница. Иә. Жоқ, Мұқағали Гран-приға шыққан кезде Түркістанға ешкім сенбеді Мұқағалиге. Тұтатын ешкім сенбеді оны, иә. Бұған вообще стартын ешкім. Былай болды ғой, оның алдында біз ана Хуршет Назаровпен төбелестік қой. Дұрыс па? Хуршет емес пе? Сол кезде ел ағасы Данияр аға келді, Тараздан мимо өтіп баратты да. Маған осы Хуршетке бала қою керек деді. Мен бойын көріп алғанмын оны. Мен постоянно бой берген, бойын көріп аламын да, удобный ма, біз ұталамыз ба? Соған қараймын да, удобный болса төбелестіремін, қарамаймын. Аллаһтың қалауымен сөйтемін да, қараймын да, удобный бізге. Бірақ ана мощный бала. Марқұм Абдулмановтың көзінше соның ученигін ұйықтатып саған Байбой Самбадан чемпион мира. Сол кезде ол. Сөйтемін да Данияр аға айтамын ғой, маған беріңіз осы бойды, төбелесеміз. Сол барамыз, неше боламыз ол жерде. Ол сенді уже. Сенің ұзай, гран-при басталды. Гран-приден ең мықтыларын қою керек Қазақтан. Бекзат Әлмахан ол кезде ұрып тұрған бала, әлі де ұрып тұр ғой бауырымыз, өте мықты ұрып жатыр ғой. Сол бірінші номер болып тұрды. Жан жақтан сұрастыр деді, қоямыз ақы. Бізге сәл енді шамалы опыт аздау болғаннан кейін сеніңкіремей бүйтіп қарады. Сөйтіп соңғы 10 күн ба, 15 күн қалған кезде Дархан конкретно ұтама деді маған Данияраға. Сеніп тұрыс па деп едім, ұтады конкретно. Алланың қалауымен қойды. Себебі біз борда еңбек бар. Аллаһтан жүгіріп өтті. Мұқағали, саған сұрақ. 2 жыл ма перерыв болған? Грыжадан ба, неден болды? Аға, белден жарақат болды. 2 жыл сол. Простой содан болды. Емі қалай, жақсы болды ма? Жақсы, қазір. Сол гран-приден кейін ше, жанкүйерлер қатты күтті да Мұқағалидің оралуын ше. Сол белімен оралды, бірақ оралғанда мынау ең соңғы екі несі, екеуі де поражение болды ғой енді. Бірақ онымен ойлаймын, екеуі де достойный. Жоқ, скучный бой болған жоқ. Скучный бой болған жоқ. Екі бойына да арзан мен. Иә. Екі мың бір. Осы бойға да просто алдыға қарай жүгіріп қойдық па, мысалы есеймеміз Данияр аға уже ұтсаң болды деді да, гран-приге қойыламыз деп примерно. Алдын ала біз де кетіп қалдық уже как тренер, мен де кетіп қалдым шыны. Болды, мынаны өтеміз мына Рамазанда. Сөйтеміз ары қарай есейдің 61 килограмм гран-приіне өтеміз деп. Себебі уровень позволяет как тренер ба, білемін да, сәл витамин дұрыс. Бір жарты жыл деп грубо дұрыс витаминдер салып дайындалса есейді білесіздер, бәрі витаминмен арақтай. Болмайды. Никак болмайды. Болатын еді. Енді Алла қаласа әлде. Аллахтың қалауымен бәрі. Жақсылық та, жаманшылық та. Алда үлкен жеңістер тұр әлі. Дархан аға, сізге сұрақ. Енді сіздің шәкірттеріңіз осы кез келген бір октагон ішінде төбелеседі, жоғары қарқынмен басымдылық танытады да. Жалпы осы әдістің бір сыры бар ма? Жалпы неліктен олар осы бүкіл үш раунд болсын да, үш раунд бір қарқынмен жүреді да, бірден тоқтамайтын. Мүмкін агрессивті спарринг бола ма сізде? Мұқағали айтып отыр ғой, мысалы енді жалғыз ғана Мұқағали емес, және мынау Рүстемді көреміз.
Şetelde çıkıp Abu Dhabi'de jeñilis tapdı. Endi Rawanbek Polat bar, Alash Pride'nin çempionu. Muqa Ali osı üçün jalpı sıra. Bizim zaldın özimizin taktikamız endi bulay şındıkpen jaña da aytıp otur, Muqa Ali aytıp otqandai. Birinciden sparring waqtısında korpusqa 100% jumıs isteymiz korpusqa qaray. Başka 60% 70% jumıs isteymiz de. Gitarlar bölemiz. Bırak korpusqa 100% jumıs isteyli. O qaramaydı, ayaq bolsın, ne bolsın. Odan keyin każdy boyğa jañağında 50 round sparring ötküzüm kerek. 50 round snaryat ayaq qolda polnoy. Grushada jumıs isteu kerek bala. Muhaqali bolsın, Rüstem, Rawan bolsın, qay bayets bolsın. 50 round grappling kürəs stoyka de grapplingte. И пробежка 100 метровка обязательно. Бул ар жаңа мықты-мықты байестердин тренировочный процессинен алдында и плюс советский. Жаңа долгий, узак. Жаман эмес, калайм, результат берип атыр, ороп атыр. Жаман эмес, шүкүр. Бала дышт, шыгат, бир темпти ұстайт да, керек темпти көтөрүү керек па? Көтөрөт. Жумуш жаңа сен айтып аткан суроого да, и агрессивность себеби залда аямайт да бирин-бирин. Ну зачем соперник тая бодон кийин? Залда өзүң досуңду аяп турган жоксуң, оңдурмай уруп атсың булай алганды. Бирок перчаткын калай чечтик, бет сүйсөмүз да, даже тамакчы бургерибиз деп жүрө беребиз. Шын го энди рас го. Ал неде? Октогондо деген калай айсың? Болду аяудун аяушулугу жок. Давай сенин убактың сонча тренировочный убактың өттү. Мына жылдызың жанатын жет. Эсе мен балдар. Бос тактика Аллахтын каалоо менен. Алда жеңис күтөмүз Мухагали. Күтөмүз катта. Сәттілік саған. Рахмет. Әрқашан қолдаймыз. Мухагали дегенді Алла қаласа, осы жылы есейде көресіздер ғой. Алла нәсіп етсін. Осы жылдың аяғы Алла. Бір победа кіріп алайық, одан кейін Құдай қаласа. Қайда жүрсек те алысып қайтпыз ғой біз. Алланың қалауы шын ғой. Хорошо. Қайда жүрсек те. Рахмет. Сәттілікті жолығып барамыз. Болды. Жалда жеңістер көп. Жеңіс тілеймін. Рахмет. Жақсы тренировка істейік. Алла разы болсын. Алла разы болсын.